өзгерістер мен трендтердің бәрі осы медиа арқылы қалыптасуда. Адасып кету оңай. А бірақ адасып қалудың жолдары өте көп. Жергілікті біздің азаматтарымыздың медиа сауаттылығы, сонымен бірге сын тұрғысында ойлау. Осы екі фактор қатты әсер етеді. Сансыз ақпараттың ортасында қабылдау бар, және оны ары қарай сараптау. Оны жалпы сынға салу мәселесі бар. Осы мәселеде кемшін түсетін жағдайлар болды. Адамдар жаңадан дінге келген кезде өзгеріс күш сұрайды. Психологтар өздерінің бір термині бар, нефиттер деп айтады. Олар енді бүкіл әлемді өзгерткісі келеді. Бірақ өткінші кезең деструктивті бағыттағы ақпараттарды білімсіздіктен, ілімсіздіктен бөлісу, дінге қатысты терминдер шатастыру, осын жалпы діни бірлестіктерге қатысты ақпараттарды шатастыру, бұның бәрі білесіз, бұның бәрі құқықтық жауапкершілікке алып келеді. Қазіргі таңда 21 мыңға жуық діни экстремизм бағыттағы ақпараттар бұғатталып, оның ішінде жойылып, шектелді. Әлеуметтік желінің көмегіне болмаса басқа да псевдоұстаздардың, псевдодін көшбасшыларының соңынан ерудің қате екенін көрсетті. Дінге деген қызығушылығыңыз артты ма, сіз ресми ақпарат көздеріне жүгініңіз. Егер де ата-ана күдіктенсе, осы баласы қисық жолға түсті, болмаса адасып жүр деген бір өзінің күдігі болса, әрине біздің әр өңірде орталықтарымыз бар, сарапшылар бар. Жарияланған фотопосттар, видеороликтер, уағыздардың бәрін зерттеп-зерделеп береді. Осы саланың маманы ретінде де, тұлға ретінде де, бұл бізге берілген миссия деп қарастырамын.